Орталық Азия өзге елдермен салыстырғанда жаһандық жылынудан едәуір зардап шегіп жатыр. Су көздерінің сарқылып, көлдердің таязданып жатқаны соның бір айғағы дейді америкалық сарапшы Эрик Руденшолд. Бұған себеп көмірдің әлі күнге негізгі энергия көзі ретінде пайдаланылуы. Сарапшы бейбіт атомның әлеуетін тиімді пайдалану экологиялық апаттың алдын алудың бірден бір жолы дейді. Меншікті тілшіміз Жалғас Сәдібекұлы тарқатады. Эрик Руденшолд Орта Азия туралы кезекті зерттеу мақаласын жазып жатыр. Бұл жолы өңірдің экологиялық мәселелерін кеңінен қаузымақ. Оның ішінде Амудария мен Сырдарияның, Балқаш пен Каспийдің жыл өткен сайын тартылып бара жатқаны әлем назарын аудармақ. Эрик өңірді бір кісідей білетін маман. АҚШ мемлекеттік департаментінде Орта Азия бойынша арнайы құрылымды 4 жыл басқарған. Сарапшының айтуынша аймақтың жылыну қарқыны басқа елдерден әлдеқайда жоғары. Экономикасының 70% су көздеріне байланған өңір үшін бұл өте қауіпті тенденция. Аймақ елдері тұрақты дамуын қамтамасыз ету үшін суды көп қолданып жатыр. Ал тіршілік көзі тез сарқылуда. Себебі энергия өндіру үшін негізінен көмірді қолданады. Ал ол мұздықтардың еру қарқынын еселеді. Әрі жалпы температураның өсуіне себеп болуда. Сондықтан атом энергетикасына көшу қажеттілік болып отыр. Оның үстіне уран өндірісі бойынша Қазақстан көшбасшы ел. Сарапшының пікірінше, бұл орайда шағын реакторлар технологиясы Қазақстан үшін оңтайлы шешім болуы тиіс. Себебі мұндай реакторлар АҚШ, Франция секілді елдердің дамуын қамтамасыз етіп отыр. Жалпы өңірдің экологиясын жақсартып, жасыл экономиканы дамыту ісінде жалғыздың үні шықпайды. Сондықтан өзге Орта Азия елдерде Қазақстан қолға алып жатқан бастамаларға қосылуы тиіс дейді мамандар. Атом бағдарламасын дамытқысы келетін кез келген мемлекеттің дамуы дұрыс болады деп ойлаймын. Себебі декарбонизацияға ұмтылған ел үшін бұл керек. Оның үстіне уранға бай Қазақстан үшін өзінің ұлттық нейтралды ядролық энергетика бағдарламасын дамытуы заңды құбылыс. Дамыған мемлекеттер көмірмен жұмыс істейтін станцияларын біртіндеп тоқтатып жатыр. Ал елімізде әлі де энергияның 70% көмір жағу арқылы өндіріледі. Оның үстіне ауаға тасталатын улы түтіннің 40% шығаратын көмір электр станциялары ірі қалаларда орналасқан. Сондықтан шетелдік сарапшылар балама энергия көзін ертерек қолға алып, ядролық технология мамандарын даярлауға айрықша мән беру қажет дейді. Жалғас Сәдібекұлы, АҚШ.